Еңбекпен шыңдалмаған талант от шашу секілді. Жарқ ете түскенде соқыр боп қалыздайсың, ал сосын оның ізі де қалмайды. Бұны айтқан француз жазушысы, Нобель сыйлығының иегері Роже Мартен Дюгар. Ал физик-математик Ресей әдебиетшілер одағының мүшесі Сергей Федин айтады, егер ұлылар талантыңды мойындамаса, онда өзіңді басқа палатаға ауыстыруды сұра деп. Армысыздар, көріп отырғандарыңыз хэштег хабдай. Бүгінгі әңгіме әйгілі қаламгерлердің жазудан өзге де таланты жайлы. Әлқисса, 16-шы ғасырдың аяғы Лондон, ұлы Шекспирдің ізі қалған Глобус театры. Ізі қалатыны ағылшын драма теоретигі Бен Джонсонның 1616 жыл жарық көрген бір еңбегінде сеянның ақыры, әркімнің өз дауысы бар сынды пьесаларды ойнаған актерлердің қатарында Шекспирдің де аты аталады. Ал 1623 жыл жарық көрген Вильям Шекспир мырзаның комедиялары, хроникалар мен трагедиялары, нақ әрі шынайы мәтіндерден алынған атты еңбекте осындағы пьесалардың көбінде дерлік басты рөлді Шекспирдің өз ойнаған айтылады. Және бір қызық дерек, жаңа өзіміз атаған Глобус театрында Шекспирдің 12% акциясы болған деседі. Демек, заманында кітаптары Библиядан да қымбатқа сатылған Шекспир ұлы драматург, актер ғана емес, кәсіпкер де болды ғой. Бернард Шоудың өзіңе ұнайтын емес, бойыңдағы Құдайдың бергенін дамыт дейтін сөзі бар. Қазақта Құдай сүйіп жаратқан өнер қасиет атаулыны бір бойына үйіп берген кісінің бірі Абай. Ибрагим Құнанбайұлының мол қырынан біреуін ғана атасақ жетіп жатыр. Абай қазақ ән өнеріне бұрынғы қараөлең мақамына мүлдем ұқсамайтын жаңа форма келді. Ал Қазақстанның халық жазушысы Сәкен Жүнісов керемет әнші болған. Жазушы кинодраматург Таласбек Әсемқұлов домбыра шапқан. Замандастары Жұмекен Нәжімеденовті тәп-тәуір шаштар әзет деп еске алады. Және бір жазушымыз Бексұлтан Нұржекеев оңашада жиһаз жасайды екен. Ал мынау Олжас Сүлейменовтің жағымпаздық және екіжүзділік деген кескіндемелері. Мынау Сұлтан Қалиұлы, балалар жазушы Сұлтан Қалиұлы әншейін қарындашпен сүйкектете салған Мұқағали Мақатаев пен Өтежан Нұрғалиев. Мынау ақын Темірхан Медетбектің қолынан шыққан мүсін. Бұларды қомсынсаңыз, қазақ әдебиетінің классигі Төлен аға Әбдікұлының өзінің орындауында «Жарық дүние» деген күйін тыңдап көріңіз. Қош, қонаққа да кезек келді. Дәулеткерей Кәпұлы, ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан жазушылар одағы Астана филиалының директоры. Бір ақындар бар, Маралтай сурет салады, тағы бір ақындар, тағы бір әсімен айналысады. Бірақ мында домбыраны деймін де, бұны хобби дәрежесінде көру обал сияқты. Негізінен мынаға үлкен уақыт керек. Хобби дәрежесінде әрине. Біраз шеберлермен әңгімелесіп, өзім шеберлермен темір ұстайтын, жаңағы күміс ұстайтын шеберлермен, зергерлермен, сонымен осы ағаш шабатын, ер тоқым шабатын шеберлердің Қазақстанда қазіргі біраз шеберлермен араласам. Және ағаштың өзі неше түрлісі болады. Шеберлерге кіріп кейде әңгімелесіп, сол бір жасап жатқан дүниесін шетін көріп, мүжісіп кетіп, бір жаның рахаттанып қалатын нәрсе негізінен. Анау өзіңіз жасаған домбыра ғой. Бұл сол жағы 2000 жылдары ойылған мынау Қарқаралының қарағайы. Мына оютта мен өзімше жаңағы көріп тұрсыз ғой, бір қиқы шойқысы бар, өзіміздің фантазиямызбен ойылған бір. Мына жерде үлкен кәдімгі 200-дік шегенің ізі болған. Мына жерде соны жамап, сол кейін осы домбырамен мен 2 жыл айтысып жүрдім. Мынаның бәрін өзім кәдімгідей былай бәкімен ойып шыққанбыз осыны.
Бір түрлі екен ойыңыз. Ойы енді ешкімде жоқ ойы, кітапта жоқ ойы. Мынау кәдімгі өзімнің фантазиям. Ешкімде жоқ нәрселер. Кейін мына мойнын ауыстырдық, мойын сәл жіңішкелеу болып кеткен. Бірақ енді өте жақсы кеп келді қарағайым. Анау музыка мектебінің қабырғасы да әбден музыка сіңген қарағай болып тұр ғой шамасы. Барады аулым көшіп қызыл жарға таң атар шолпан туып сызылғандай көзім мөлдірмай қос әнге тамылжыды сала берем көңілімсіз ойлап бұзылғандай көзім өлдірмай құландай жүрек майда жалай бар мекен бізде ынтық зарай ішінде топ қарағы әделескен өзің өлдірмай кетпейсің күндіздестін түнді түстін өзің өлдірмай көзіңнің өлдірмай деген деген әндер болады екен. Ауылда Жайсаңбай деген молда ақсақал бар, сақал белі орнына түскен қыстың күні жаңағы түлкі тымақпен бұрқ-бұрқ етіп түйемен келе жатады. Сол кісі жаңағы атамыздың шәкірт екен. Соны содан барып нені сыбыз қойғызамыз едік. Бізге қызығыз атамыз сыбызға тартқан. Сонымен сыбыз қоюымыз керек. Содан әлгі жерде ол кісі бізге мынандай бір аңыз айтып берді. Сыбызғыны қатқан уықтан оям деді. Қай үйдің қатыны долы, сол үйдің уығынан ойған сыбызғы үнді келеді деп. Ой Алла. Содан жағы ауылда бір апамыз бар енді, ады оңды кесе, өз сынық салатын. Сол кісінің үйінен уғырладық біз түнде. Сол үлкен сыбызғы бар, кейін мен оны өзім қайтып, жағы кішкентайым онда жағы ағаммен еріп жүрген кездер. Сол жуандау сыбызғы болды, соны кейін тазалап өзім желімдеп, содан кейін олға сыбызғыға кәдімгі мына домбыраның бетінде мына шпон бар ғой қазірген, мына шпон мысалға, қазірген мебілдің нелерін қолдына береміз. Анада жаңағы сыбызғыға қойдың қызыл өңеші бар ма? Сол қойдың қызыл өңешін соясап, ананың қабығы шығады. Соны шет жібересің де, сыпырып аласың да сыбызға кигізе қоясың. Ешқандай желімге отырғызбайсың онда, жаңағы екке жарылады сыбызға. Жұмыр ағашты екке жарып, жаңағы кереген бұлай оқтан, бұлай жарып істеді ғой. Енді қайтып бір-біріне жапсырды, ішін ойып алып тазалады. Соң кейін қойдың қызыл өңешін ананың сыртынан қаптай қоясың. Кеуіп қалады болды оған, ешқандай желімнің қажеті жоқ, артық ауыз ешқандай. Аспаптық деңгейі қандай болды ол сыбызға? Ол сыбызға үнді болды. Мен кейін біраз сыбызғышыларға тартқыздым. Қазір мына біздегі филармонияда Шығыс мақам тартып жүрмін. Сыбызғы сол. Ертеректе Италияда өмір сүрген жазушы әрі саясаткер Карло Досси деген кісі айтыпты. Таланттың үштен бір бөлігі инстинкттен, тағы бір қаншасы тұнық жадыдан, ал қалғаны еркіндіктен тұрады деп. Ал егер инстинктте, тұнық жадыда, еркіндікте бар, тек талантың жоқ болса қайтер едің. Бүгінгі осы, аман сау болыңыздар.